Израильде әуе шабуылына қарсы қорғаныс оқу-жаттығу жұмыстары кең ауқымда жүріп жатыр. Бұл шараға мыңдаған америкалық әскер арнайы келген. Жұмыс барысында зымыранның шабуылына қалайша тойтарыс беру мәселесі де қарастырылған. Толығырақ келесі бейне сюжетте. Әскери полигондағы зымыран қозғалтқыштардың гүрілі қарсыластың жаппай шабуылы іспетті. АКШ пен Израиль әскерін жұмылдырған әуедегі оқу-жаттығу «Арша әбжылан» деген атауға ие болды. Екелдің соңғы үлгідегі жабдықталған әуе шабуылына қарсы қорғаныс кешені қарсыластың зымыранына тойтарыс бере білді. Осындай оқу-жаттығу шарасы аясында өзге мемлекеттер қарсы тараптың шабуылын шартты түрде қолданады. Ал Израиль дұшпанның шынайы шабуылына соққы беру тәсілін ұстанады. Елдің оңтүстігінде бірегей зымырандармен кез келген нүктенің астын кестеңін шығаратын Хамас ұйымы бар. А солтүстікте Ливан өзінің сарқылмайтын Хезболла қару-жарақ қоймасымен қауіпті. Израиль барлау қызметінің мәліметі бойынша мұнда 100 мың зымыран бар көріне. Оның үстіне баллистикалық зымырандар бар, Иран да шалғайда емес. Жаттығу кезінде соғыс бола қалған жағдайда белең алуы мүмкін түрлі сценарийлерді мысал ретінде қарастырамыз. Біздің мақсатымыз соғыс аумағынан алыс аймақтарды қорғап, тұрғындарды зеңбірек оғынан құтқару. Бұл ретте әскерилердің еркін қозғалысында біз барынша назарда ұстап отырмыз. Оқу жаттығу кезінде Давид тасатқышы кешенінің жұмысы алғаш рет пысықталды. Бұл қарсыластың зеңбірегін үлкен ара қашықтықта тіпті стратосфера қабатында дәл көздейтін ерек шығару құрылғының батареялары толығымен қуаттылған. Сонымен қатар қарсыластың биіктікке ұшырған зеңбірегінің ара қашықтығын есептеу арқылы дәлдеу барысы үйретіледі. Бұл оқу-жаттығу жұмыстары тәжірибе алмасу мен жаңа білім алу үшін таптырмас мүмкіндік. Біз тек өз жеріміздің тыныштығын ғана ойлап қана қоймай, өзге де одақтас елдерді қорғауды үйренеміз. Әсіресе қарсыластың қауқарын бағамдауда Израильден оқып үйренеріміз көп. Оқу-жаттығу жұмыстарына Американың 1700 сарбазы мен офицері қатысты. Әлбетте бұл бастама Америка әскері үшін Израильдің әуе шабуылына қарсы қорғаныс жұмыстарында қолданып жатқан тың технологиямен танысуға бірегей мүмкіндік. Израильдің территориясы кішкентай болғандықтан ауқымды қақтығыс бола қалған жағдайда елде қауіпсіз аймақ қалмай, бүкіл мемлекет оқ астында қалу қаупі зор. Сол себепті бұл жаттығудың өзіндік мәні бар. Жасын Біркенов, Сергей Аусländer, хабар 24, Израиль.